Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Менің аты жөнім Қалмағамбетова Сағира Райханқызы. Бүгінгі тақырымыз мемлекеттік басқару мақсаттары мен функциялары. Дәріс жоспары екі бөліктен тұрады. Біріншісі мемлекеттік басқарудағы мақсатты тұжырымдау механизмі, екіншісі мемлекеттің негізгі функциялары. Әрбір процесс қандай да бір мақсаттарды ұсынудан басталады. Олардың қажеттіліктері мен қызығушылықтардан шығады. Олар қажеттіліктер мен қызығушылықтардан шығады. Және оларды қанағаттандыруға бағытталады. Мемлекеттік басқаруға мақсаттарды ұсыну бір жанан барлық қоғамға қатысты, екіншіден мемлекеттік басшылықты тірегетсе өте қиын процесс болады. Және ол қоғамдық негіздер мен мемлекеттік басқару мақсаттарын реттеу мен мақсаттылықтың субъективті жағы мен ол қозғаған мемлекеттік басқарудың қалыптасқан мақсаттарына қатысты оның анықтылығымен байланысты. Мемлекеттік басқарудың мақсаты – қоғамдық қажеттіліктер мен мүдделердің бейнесі. Мемлекеттік басқарудың мақсаттарының критерийіне тоқталсақ, ол үшке бөлінеді: мақсаттар көлемі, нәтижелер, болашағы. Мемлекеттік басқарудың мақсаттары – ол біріншісі. Олардың шынайылығы және шешілуі болып табылады. Екіншісі – қол жеткізу іліспелдігі. Яғни мақсатқа қол жеткізбес бұрын алдыңғылардың шешілуі тиіс. Үшіншісі – алға шығарылған мақсаттарға түзету енгізу мүмкіндігі. Мемлекеттік басқару мақсаттарының негізгі түрлері осы мадай алты түрге бөлінеді. Біріншісі – ұйымдастыру, мемлекеттік басқарудың субъектісі мен объектісіндегі ұйымдастыру мәселелерін шешуге бағытталған. Екіншісі – кешенді, бір тұстас теңестірілген және сапалы қоғам дамуын қамтитын қоғамдық саяси. Үшіншісі – әлеуметтік қоғамдық саяси мақсаттардың қоғамның әлеуметтік құрылымына әсерін көрсететін, оның элементтері мен қарым-қатынасын адамдардың әлеуметтік өмірінің жайы мен деңгейін көрсетеді. Үшіншісі – рухани. Бір аспектілерде рухани құндылықтарды қабылдауды байланыстыратын, оларды қоғам басшылыққа ала отырады, сонымен қатар қоғамның рухани күшін қоғамдық саяси және әлеуметтік мақсаттарын жүзеге асыруға енгізу. Келесі төртіншісі – экономикалық. Экономикалық қатынастар жүйесін бейнелейді және қоғамдық саяси және басқа мақсаттарды жүзеге асырудың материалдық негізін қамтамасыз етеді. Және соңғысы – өндірістік. Жаңа жоғарыда айтылған мақсаттарға сай, олардың жүзеге асыруға көмектесетін басқарылатын объектілердің белсенділігіне көмектеседі. Мемлекеттік басқару мақсаттарының жіктелуі. Олар қоғамдық саяси, ұйымдық құқықтық, өндірістік қамтамасыз етушілік, әлеуметтік, экономикалық, рухани, ақпараттық түсіндіру болып, осындай бөліктерге бөлінеді. Қоғамдық саяси деп отырғанымыз басқаруға елдегі барлық саяси күштерді тарту, мемлекеттік және қоғамдық құрылымдардың жетілдіруіне, адамның дамуына ықпал ететін қоғам мен мемлекеттегі процестерді қолдау. Ұйымдық құқықтық деп отырғанымыз бұл мемлекеттің негізгі функцияларын жүзеге асыру және демократиялық институттар көмегімен оның мәселелерін шешуге ықпал ететін құқықтық жүйені қалыптастыру болып табылады. Өндірістік қамтамасыз етушілік бұл азаматтардың құқықтары мен еркіндіктерін, қоғамдағы заңдылықты, қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті, қажетті әл-ауқат деңгейін қамтамасыз ету барысындағы басқарылатын объектілердің өндірістік белсенділігін құру және қолдау. Әлеуметтік экономикалық бұл қоғамдық өмірді реттеу және бұқаралық мүдделерді қанағаттандыру, экономикалық әл-ауқатқа қол жеткізу, экономикалық қатынастардың белгілі жүйесін қолдау. Рухани деп отырғанымыз бұл рухани және мәдени құндылықтарды қалпына келтіру. Ақпараттық түсіндіру бұл мақсаттар кешенінің тәжірибеде жүзеге асырылуына ықпал ететін білім және ынталандыруды әзірлеу, қажетті ақпаратпен қамтамасыз ету. Келесі екінші сұраққа көшсек, мемлекеттің функциялары.
мемлекеттің функцияларды отырғамыз қоғамдағы мемлекеттің мәні мен тағайындалуын сипаттайтын мемлекет іс-әрекетінің негізгі бағытты болып табылады. Ол функциялары бұл мемлекет іс-әрекетінің тарихи өзгермелі бағыты болып табылады. Бұл мемлекеттік неғұрлым маңызды әлеуметтік саладағы тұрақты қайталанушы да объективті қажетті іс-әрекет болып табылады. Олар мемлекеттің барлық органдарының үйлестірілген іс-әрекет арқылы орындалады және функциялардың іске асырылуы биліктік мәжбүрлеу құқықтық әдістер арқылы қамтамасыз етіледі. Мемлекеттің ішкі функциялары біз бана алдыңғы тақырыпты айтып кеттік, мынадай бес бөлікке бөлінеді жіктеген кезде. Біріншісі, мемлекеттің қоғамдық қатынастарға ықпал ету бойынша. Оған түрлеріне қорғаныс және реттеуші болып бөлінеді. Қорғаныс функциясы дегеніміз барлық қоғамдық қатынастарды қорғау бағытталған мемлекеттің іс-әрекеті. Мемлекеттің сыртқы қауіптен қорғау, табиғатты қорғау, азаматтар құқықтары мен еркіндіктерін қорғау жатқызылады. Ал реттеуші функцияға мемлекеттің іс-әрекетуші қоғамдық қатынастарды дамытуға бағытталған іс-әрекеті болып табылады. Екіншісі жіктеген кезде, екінші қоғам үшін маңыздылығымен бойынша десек, ол негізгі және негізгі емес болып екіге бөлінеді. Елдің қорғаныс қабілеттілігін қамтамасыз ету, кәсіптік спорт дамуы үшін жағдай жасау осы негізгі және негізгі емес белгілі түрлеріне кіреді. Келесі, әрекет ету мерзім бойынша тұрақты және уақытша деп бөлінеді. Төртінші белгісі халықтың түрлі топтарының қызығушылық ескеру дәрежесі бойынша. Бұған түрлеріне кіргізсек, белгілі әлеуметтік топтарға және жалпы әлеуметтік топтарға бағытталған. Соңғысы, бесінші ықпал ету объектілері бойынша ішкі және сыртқы болып екіге бөлінеді. Мемлекет функцияларының жіктелуіне келсек, ол ішкі және сыртқы болып екіге бөлінеді. Ішкі функциялар, оған кіретіндер экономикалық функция, саяси функция, әлеуметтік функция, құқық қорғау функциясы және экологиялық функция кіреді. Ал сыртқы функцияға келетін болсақ, ол да беске бөлінеді. Біріншісі қорғаныс функциясы, немесе заңдық функция деп аталады. Екіншісі дипломатиялық функция. Үшіншісі сыртқы саяси функция. Төртіншісі сыртқы экономикалық функция. Бесіншісі мәдени ынтымақтастық. Сонымен тақырыбымызды қорытындылай келе, мемлекет қоғаммен қарым-қатынаста болмаса, ол өзінің мағынасын жоғалтады. Ал оның қоғамдық қасиеті функциялары арқылы ашылады. Мемлекеттің қоғамдық функцияларының анализі бізге мемлекеттің қажеттілігін көрсетеді. Назарларыңызға рахмет.